Астана күні ел аумағында ғана емес, шет мемлекеттерде де тойланды. Миланның Экспо қалашығындағы Қазақстан павильоны осы күндері әсем әуенге бөленді. Жергілікті өнерсүйер қауым алдында ұлттық және классикалық туындылар орындалды. Тақырыпты шетелдік шолушымыз жалғастырсын. Миландағы соңғы 10 күнде бұл екінші қазақстандық мереке. Астана күніне арналған бағдарлама аясында 30-ға тарта өнерпаз талантымен баурады. Бірі классикалық туындыларын, енді бірі ұлттық жауһар жырларды төгілте орындады. Сондай ақ бірегей Құрманғазы күйлері мен заманауи әндер де шырқалды. Маған өте қатты ұнады, ұйымдастыру жағына сөз жоқ, ал павильон тіпті керемет, өзіндік ерекшелігі бар туындылар. Мен Мали елінен келдім. Қазақстан тарапы бізді арнайы шақырды. Таңғалып, таңырқап бара жатырмыз. Елорда күнде Экспо қалашығындағы Қазақстан павильоны ерекше қалыпта жұмыс істеді. Келушілер назарына маңызды деректер ұсынылды. Алғаш рет біздің елде пайда болған алма ағаштары мен раушан гүлдері, жартылай ащы, жартылай тұщы балқаш көлі, алып атыраптағы аралар популяциясының артуы да павильон қонақтарын таңғалдырды. Бұл көрме арқылы біз өз құндылықтарымызды көрсеттік. Қазақстанның кең байтақ жері, әсем табиғаты, қайталанбас ерекшелігі бар. Біз осы байлықты насихаттап жатырмыз. Сондықтан павильонымыз ең үздік аталады. Бұл павильонды күніне 1000 келуші аралайды. Осы күні олардың қатары бірнеше есе көп. Басым бөлігі 2 жылдан кейін елорда төрінде ұйымдастырылатын көрмені асыға күтуде. Ал алғашқы концертті сәтті өткізген қазақстандық өнерпаздар келесі шараларға дайындалуда. Рауан Мыңбаев, Елена Минкевич, Николя Филиол, 24 кейзет, Италиядан.